Assalomu alaykum qazaq eli. Bugun sevrdim 3-ü. Bugun mınanday monaqlarga moyunga asılıp jüretin podcast oqıtın bolamız. İnternetten dayın satıp alayın dep izdegende bir podcast 10,000-15,000 жобасында шығып тұр екен. Оны доставкасымен бізге дейін 20,000-ға дейін қымбатқа шығып беретін болды. Сонымен интернеттен қарап, қалай тоқу керек, қалай жасау керек, соны интернеттен қарап, бүгін тоқитын боламыз. Ұнап отса лайк басыңыздар. Birinci rette okuyun diye batırdık yandık hazır buna. Burun tokup görmeyken zadımız. Son. Bundan da jip parakort dedi. Oğan ya tokuydum. Bundan da 32'lik truba. Plastikoy trubanın janağı jalgaytın kuralı. Одан кейін бізге тағы да керегі мынандай ілмек крючок. Интернетте көріп, қарап, қалай тоқуға болады, не істеуге болады, бір-екі видеоны қарап, соның көрсеткеніндей қып тоқитын боламыз. Ал біз сіміля деп тоқып, қарайды енді қалай шығатынын көрейік. Üstüyüp aynaldırıp tokuyu veririz. El kol yürüyün bir gün. Kalay şıkartının yeni görüyoruz o aklımda. Böyle aynaldırıp tartıp. Tokuyu veremez. Osla cinap koyamız boyunu. Aslında tartıp. Çok tığız şokşan. Пока тоқып отқан кезде видеоны жылдамдатып түсіретін болам. Ақыр соңында бітірген кезде қанша уақытым жетті, соны көрсететін болам. Каналға жазылмаған болсаңыз, каналға жазылып, комментарий жазып, лайк басып, каналымызды дамуына қолдау көрсетіп отырыңыз. Осындай аңшыларға, балықшыларға керек заттарды түсіріп салып отыратын боламыз. Бізде жаңағы Қазақстан бойынша қазақша YouTube-та қазақша каналдар аз. Пайдасы бар заттар көре қарайық десең болсаң, тек орыс тілінде и басқа тілдерде бізде вообще әлі
қазақ YouTube дамығымаған дығын білдіреді сол түсімен. Сондай жоқтың қасы болғаннан кейін біздер соны қолымыздан келген затты жасап, көрсетіп, бөлісіп отырайық деп осындай каналдар ашып сұрап отырдық. Сіздер сол каналға подписка жасап, біздеге қолдау көрсетіп отырыңыздар. Бізде де қазақта көп көріп, біліп, үйренетін заттар бар екенін білсін. Осылай жинап-жинап тартып тоқтай бересіздер, артынан мынандай болып шығып кетеді. Соңында тоқ болған кезде тағы да бір көрсететін болам. Пока. Камерадан тыс жерде тоқ алайын. Содан кейін көрсететін болған жалғасын. Мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай уже тоқып қалып, бітіп қалдым уже. 80 сантиметрдей болып қалды. Қазір шамалы тағы да бір 2 сантиметрдей тоқып, содан кейін байлайтын боламын. Мына түптерінде байлайтын өзінің способы бар жаңағыдай. Өздеріңіз көріп отырғанда ешқандай қиындығы жоқ. Өздеріңіздің көздеріңіздің алдыңызда бастадым осына тоқып. Көріп отырсыздар. Общий жобамен есептегенде 1 сағат 1 сағаттың жобасында полный жаңағыдай бәрін толықтай бітіруге болады екен. Қазір 1 жарты сағаттай болды мен тоқып отырғаным. Өздеріңіз көріп отырғандай мынаны жайлап ақырын шығарып аламыз енді. Ақырын естіп шығарып аламыз үш құлағын. Көріп отырғандай мынадан өткіземіз. Одан кейін мынадан өткіземіз. Одан кейін мынадан өткіземіз. Бәрін осылай жинап тартқан кезде өзім осындай болып жиналып қалады. Мынандай болып байланып қатты тартып қоямыз. Енді мына жағы, екінші жағы мынаны шығарып аламыз. Бір құлақ, екі құлақ, үшінші құлақ. Осындай үш құлақ болып тұрады. Бұл да осылайынан байланып қалады осылай. Не осындай ұшады. Мынаны жерден байлап. Енді кімге қалай
байлаган ойт өзүнө карап жанындай бриллиантовый узел деп жанындай ар түрлүү нелери бар экен байлайтын ондай байлайтын неден үйрөнүшкөн жокпуз. Ушундай адем болуп чыкты. Анан жайлап бүтүп байлап содан кийин мына эки жеринен тагы да кошумча жип байлайбыз да. Жанагы 3 манок элетин кылып жасайбыз. Мынаны пока биздер жанагыдай калстук байлагандай кылып байлайбыз. Қазір манокты байлаған екен көрсетемін бұған тағы да. Өзіңіз көріп тұрғандай осындай екі несі бар өзінің сол жерге ілеміз. Байлаған жерлерімізді клейге отырғызып дұрыстап жасқып байлаған сияқты. Қазір мынаны күйдіріп, клеймен клейлеп тастайтын боламыз. Содан кейін жылжытып алып, сала беретін болады. Осындай бізде манипулятор жаңағы. Мына жерден тағы біреуін саламыз, мына жерден тағы біреуін саламыз. Одан кейін осы видео жақсы жаңағыдай лайк жинап, просмотр жинап жатса, келесіде тағы тоқитын боламын. Енді бұдан басқа түрі, мынау қазір бізде үшеулік түрі болатын болса, ана жерде төрт болады, төрт немен тоқылатын. Мынау қазір бізде дөңгелек болып шықты ғой мынауымыз. Ана жерде төрт бірішті квадратный болып шығатын болады. Төртеулік. Енді әртүрлі жасай беруге болады, төртеу, бесеу. Енді адамның қолына ыңғайлы болғанына қарай. Төрт түрі бар мысалға. Әр адамның өзінің қолынан келеді. Мынау деген базарда 50 теңге тұрады. Мына шүріптер 10 теңге, 5 теңгеден 50-60 теңге мысалға. Мына жіптің бағасын точно білмеймін. Алиэкспресте где-то 1500 мен 3000-ның жобасында жаңағыдай метріне байланысты. И одан кейін жаңа доставкасына байланысты. Осындай жіп алып, өзіңізге осындай тоқып алсаңыз болады. Россиядан жаңа инстаграмда не де бар осындайлар тоқып сатып жатқандар. Ең арзан бағасы жаңағыдай 10 мың 15 мың теңге тұрады. И одан кейін жаңағы нелеріне де байланысты. Әртүрлі жіппен тоқылған
жасыл жип, кызыл жип, одан кийин мындай жерлеринде өзгөрткөн жагы да бир заттары бар. Ар түрлүү токуган заттары бар. Соларга байланыштуу. Ону заказ берип сатып алууда онун тиги аз акча турмайт. Осындай кылып жасап алып, жанагыдай токуп, өзүңүз токуп, үйдө кол бош кезде ишинип отурганда жасап тастасаң жакшы болуп чыгат осындай. Тагы да 2 монологум бар, заказ берип койгон, сол экөө келет, сонда эки жагына элетин болом осындай. Ал менин түшүргөн видеом унаса, лайк басып, комментарий жазып, кем кетиктери болуп атса, эмне кылып атса, комментарийга жазып, айтып отурасыздар. Одан кийин тагы да башка да жаңы видеолор менен бөлүшөтүн болабыз. Лайк басыңыз, подписка жасаңыз, комментарий жазыңыз. Каналда, WhatsApp'ta жан жактагы достарыңыз менен аңчылар менен балыкчылар менен бөлүшүп, каналыбыздын дайындыгына үлөс кошуп, казакча каналдар көбөйө берсин десеңиз, ошондой жаңагыдай заттар көбөйө берсин десеңиз, колдоо көрсөтүп отурасыздар.